данный момент. Так, ол үшін давайте былай істейміз. Мына қайықтың жылдамдығы бізде 22,5 екенін таптық жаңа ғана. Бәріңе сәлем, құрметті оқушылар, сіздермен бірге Мегамаз ұжымы. Сабақты бастамас бұрын оқушылар, сіздерді шын жүректен біздің мейрамымызбен, яғни 16 желтоқсан тәуелсіздік күнімен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Және соған орай біз бүгін өзен ағысына қатысты бір тақырыпша деп айтсақ болады, соны қарастырып көрейік. Бұл бізде өзен ағысы жалпы байқап қарасаңыздар математикалық сауаттылық және де математика, сосын бізде физика пәнінде де жиі кездесетін есептер деп айтсақ болады. То есть осыған байланысты есептер негізінде былай жиі кездеседі. Соған орай мен сіздерге қазір оңай тілмен кішкене түсіндіріп беремін. Бұл есепті жалпы шығару үшін, осы тақырыпқа байланысты есептер шығару үшін сіздерге білу керек нәрсе ол дұрыс теңдеу құру керек. Одан кейін бір формула беру керек, сосын барып логиканы сәл ғана қоссақ, сонымен бұл есептің жауабына жететін боласыздар. Сондықтан да қазір түсініп алып, тесттағы математикалық сауаттылықта да келсе, немесе математикада да келсе, түсініп кетесіздер деп ойлаймын. Яғни уже кез келген шығара бересіздер. Сондықтан да мұқият қараймыз, түсінеміз, және де комментарий міндетті түрде жаза кетіңіздер. Сонымен ал сәттілік, біз бастайық тақырыбымызды. Сонымен бізге мынандай есеп келіпті. Так. Моторлы қайық екі айлақтың арасын өзен ағысымен 6 сағат, ағысқа қарсы 8 сағат жүзеді. Өзен ағысының жылдамдығы 3 километр сағат болса, екі айлақтың ара қашықтығын табыңыз дейді. Бұл есепті жалпы өзен ағысына қатысты есептер шығару үшін сізге негізінен бір формула білсеңіз жеткілікті. Ол қандай формула? Мынандай, V тең S бөлінген T деген. Мына S дегеніміз ол сол айлақтың ара қашықтығы, то есть жүрілген жол, иә. Т дегеніміз ол бізде жалпы осы екі ара қашықтыққа қанша уақыт кетеді. Ал V дегеніміз соның жылдамдығы, мысалы катердің жылдамдығы, өзеннің жылдамдығы деген сияқты. Міне V тең S бөлінген Т. Сонымен давайте сұрақты түсінген болармыз, иә. Бізде бір А мен Б пункті болсын. А пункттан мына жер Б пункті болсын. Енді қараңдар, осы екі пункттың арасы бізде белгісіз S болып тұр, иә. Ол маңызды емес қазір әзірге. Бізге не істеу керек? Бағытын анықталайық. Алдымен давайте өзен ағысы былай жүрсін, иә. Өйстіп негізі үйреніп қалғанбыз. Өзен ағысының бағыты бізде осылай болсын, то есть оңға қарай. Енді теңдеу қалай құрылады жалпы? Бізде мысалы қарандар бір қайық өзен ағысымен былай кетеді, дұрыс па? То есть өзен ағысымен былай 6 сағатта жүреді екен. Мына А пункттен бастап Б пунктына дейін өзен ағысымен 6 сағатта жүреді екен. Сонда получается теңдеу қалай жазылады? Мынау катердің жылдамдығына, катер деп қояйық, қайықтың жылдамдығына, иә, өзен ағысының жылдамдығы қосылады. Келісеміз ғой, себебі катер өзі жылдамдығы бар, сосын өзен ағысының жылдамдығы бар. Екеуі жылдамдығы қосылады да бірге Б пунктіне барады екен. То есть ана көмектеседі өзен ағысы, жалпы айтқанда. Осы дейміз да жалпы жол S бөлінген уақыт Т. Енді келесі не қалай жазылады? Ал ағысқа қарсы 8 сағат жүзеді дейді. Ағысқа қарсы деген қалай мағынасы? Демек біздің катеріміз мынау ағысқа қарсы жүзген кезде, бізге білеміз, иә, шын өмірде ағыс бізге кедергі жасайды қарсы жүзген кезде. Сондықтан да біз екеуінің жылдамдықтан азайтамыз, катердің жылдамдығынан азайтамыз, яғни қайық, иә, өзен ағысының жылдамдығын. Міне қарама қарсы жүру деген осылай жазылады. Сонда осында бөлеміз S бөлінген T. Енді қараңдар, бізге айтады өзен ағысымен 6 сағатта дейді. Сонда біз мынау бірінші жүйеге мына жерге Т-ның орнына 6 сағатты жазып қояйық. Ал өзенге қарсы 8 сағат дейді. Сосын тағы не берілген бізге? Өзен ағысының жылдамдығы 3 километр сағат дейді. Өзен ағысының жылдамдығы дейміз, мынау ВУ деп қойдым, иә. Осыны бізге 3 сағат деген получается. Мен қазір мынаны өшіріп мына жерге 3-ті қойсам болады екен. Ал мына жерге тоже 3-ті қоя саламын. Түсіндік қой, ешқандай қиындық жоқ. Өзен ағысының жылдамдығының орнына 3 деген санын қойдым. Енді бізге нені табу керек қазір? Мынау екі жүйеден бізге S-ті табу керек екен. Давайте мынау қарапайым теңдеу қалай тез тез шығарып тастасақ болады екен. Давайте былай істей салайық оқушылар, ешқандай қиындықсыз. Мен қазір мына екі жүйені бір бірінен азайта салайын, иә. Білеміз қонайды. Мынау жалпы осы жүйені теңдеулік біз екі жолмен шығарсақ болады. Мысалы мына жақтан астыңғысынан немесе үстіңізден V-ны тауып алсаңыздар болады, немесе S-ті тауып алсаңыздар болады. Сосын мына астындағы бір жүйеге қойып сөйтіп шығарсаңыздар болады. Немесе өте оңай жолы мына азайта салу, үстінен астын азайта саламын. Сонда қараңдар, мына катердің жылдамдығынан катердің жылдамдығын азайтсам бізде әрине екеуі жойылып кетеді, иә.
келесі плюс 3-ке минус минус 3-ті азайтсам, оны бұлай жазайын. Бізде плюс 3 болып тұр, азайтылған тағы да нәжде минус 3 түрмене. Алдында минус мен. Осыны көп оқшылар шатастырады. Сонда мұна минус пен минус плюс түбер жеткәз бізде. S бөлінген 6-тан теніктің аржағына тоғы мінде түрде азайты көрек. S бөлінген 8 азайтамын. То есть, жеке-жеке V үстіңгісін, астыңғысын, сосын үстіңгісін, астыңғысын, аяқта теніктің аржағында тоғы үстіңгісімен, астыңғысын азайту керек. Сонымен қырандар, мынау жаршан ашқан кезде мынау минус пен минус 3 бізде плюс 3 болады да, мынау 3-ке 3-ті қоссақ, мынау екеуі ойшым 6-ны береді. Тең болады. S бөлінген 6 минус S бөлінген 8. Енді ортақ бөлім қанша болады мына жалпы теңдіктің мына жағына? Так, давайте ортақ бөлім бүйтіп қояйық та. Мынау 6 мен 8-ге 24 дей салайын ба? Дұрыс қой, иә? 24-ті 6-ға бөлсем 4, 6 4-ті 24, 24-ті 8-ге бөлсем 3. Сонда қарандар, 6 тең болады. Мынақта 4S-ға көтсем 4S минус 3S, бізде өшім үстінде 1S қалады екен. Просто S қалады екен. Астында 24 тұрады. Келсеміз ғой, 4S азайтылған 3S, бізде үстінде 3, просто S қалады. Бөлшектің тойыст алымында. Бөлімінде ортақ бөлім 24 жасамыз. Енді S табу үшін, сонда нандай болып тұр бізде 6 тең S бөлінген 24. Осы жерден S табатын болсақ, мынау 24 көбейтіліп барады. Сонда қанша шығады екен? 120, 64, 24, 144, я? Міне. Есептің жауабы сонда 144 километр деген Е нұсқасында тұр екен. Так, түсінік деп ойлаймын. Дальше кеттік. Өзен жағасындағы екі айлақ арасын қайық ағыспен 2 сағат жүзеді, ағысқа қарсы 3 сағат жүзеді. Қайықтың меншікті жылдамдығы 8 километр дейді. Екі айлақтың арақашығын табыңыз. Тура жаңағы есеп, бірақ ол жерде қайықтың жылдамдығын беріп қойыпты бізге. Сосын екі айлақтың арақашығын табыңыз дейді. Қарандар, түкте қиындық жоқ. Сразу жүйе жаза берейік. Қарандар, өзен ағысымен жүрген кездегі дейді. Сонда қайықтың жылдамдығына өзен ағысының жылдамдығы қосылады. Иә? Өзен ағысымен жүрген кезде. Сосын S бөлінген қанша сағат жүреді екен? Екі айлақ арасын ағыспен 2 сағатта жүреді дейді. Демек, S бөлінген Т-ның орнына 2-ні қоямын. Дальше, ағысқа қарсы бізде қанша сағатта жүреді екен? Жаңағы катеріміз. 3 сағат жүреді екен ағысқа қарсы. Өте керемет. Енді қайықтың меншікті жылдамдығы 8 дейді. Демек, мына V қайықтың орнын өшіремін да, мына жерге 8 деген санды жазсам болады екен, иә? Өзімізге оңай болады. Енді қарандар, S табу үшін не істесақ болады? Мына жерде қайтадан солай мысалы V өзен ағысынікін жеке тауып, мысалы үстіңгі жүйеден теңдіктің ар жағына өткізіп, 8-ді сөйтіп V-ны тауып, астына қойып, сөйтіп шығарсаңыздар болады. Бірақ ол ұзақ жол болып кетеді. Ал оңай жолы мынау, мына жерде қарандар, бізде екі жүйені бір-бірінен қоссақ болады, немесе азайтсақ болады. Мына жерде қазір сендер егер азайтатын болсаңдар, 8 пен 8 жоқ болып кетеді да, ал өзен мен өзен екеуі қосылып кетеді да, екі өзен болады, нақты өшім S-ті таба алмай қаласыздар. Сондықтан бұл жерде бізге қосқан дұрыс. Өз ара қосқан дұрыс. То есть қоссақ немесе азайтсақ болады. Сонда 8 мен 8-ді қоссам, үстіңгісі мен астыңғысын 16 болады. Мынау V өзенмен қосылған минус V өзен дегеніміз ол бізде екеуі жоқ болып кетеді. Сонда 0 болып қалады. Келісеміз ғой. Білмейтіндеріңіз болса қараңыздар. V өзен қосылған минус V өзен. Мынау алдындағы таңбасымен аластарына минус деген таңба ол өзендікке, өзенге байланысты. Сонда не болып тұр мына жерде? Жақын ашқан кезде мына плюсіміз минуспен көбейтілген кезде қайтадан минусты береді. Екеуі өз ара жоқ болып кетеді сонда. 0-ға тең болады. Түсіндік қой, иә? Тойып жақсы ашу деген өте оңай нәрсе негізінде. Сонымен болды. Енді үсті. S бөлінген 2-ге қосамын, демек S бөлінген 3-ті. Болды. Енді не істейміз? 16 тең болады. S бөлінген 2 плюс S бөлінген 3 дегеніміз ортақ бөлім. Екеуіне 6 болады. Так, 6-ны 2-ге бөлсем 3, 6-ны 3-ге бөлсем 2. Сонда 3S-қа 2S-ті қоссам, 5S үстінде, астында ортақ бөлім 6 тұрады. Өткенде, кстати, осы негізі хейтерлер бар, сонда да қаншалықты видео түсірсең де жақпайсың әйтеуір біреулеріне. Біреулер сұрақ қойыпты. Сұрақ қойғанда қалай тиіс, енді мынандай нәрсе қойыпты да, отзыв жазыпты. Мына теңдіктің ар жағын типа азайтсақ та болады ғой деп, егер мына жақты мысалы біз қостық қой қазір. Мына жақты азайтсақ, ол өтірік нәрсе оқушылар, ол негізі математикада да өте қате нәрсе. Мына жақты қосып теңдіктің сол жағын, оң жағын азайту деген ол өте
қате нәрсе. То есть сол жағын қоссаңыздар, он жағында да қосу керек. Егер азайтуды шешсеңіздер, азайтам деп, онда екі жақты да азайту керек. Міне, то есть мынау теңдіктің мына жағын азайту керек, сосын барып мына жағын. Сөйтіп біреу жазады да, типа, біздің мұғалім солай көрсетті деді ме, или өз түсінбеген сияқты, мен ойымша сондықтан ондай артық нәрсе жазбаймыз. Так, сонымен мына жерден S табатын болса, қанша болады сонда? 16-ға 6 көбейтіледі. Мына 5 бөлінеді, иә? Қанша шығады сонда? 60, 6, 60, 36. 96-ны бөлеміз 5-ке, в общем. Дұрыс қой. 96-ны 5-ке бөлсек, оқушылар қанша шығады екен? Так, аз. Тез калькулятормен списалайын. Так, сонымен жаңағы оқушы сияқты қателеспейміз, иә? Бірдей бөлетін болсақ, ой, бірдей азайтатын болсақ, бәрін де бірдей азайтуымыз керек. 96-ны 5-ке бөлем. 19,2. Көріп тұрмыз, иә, жауапты. Есептің жауабы сонда бізде Д нұсқасында тұр екен. И, наконец, соңғы түрі бізде бұл есептің. Соңғы түрі мынандай енді, осындай түрі бар. Катердің ағыспен жүзгендегі жылдамдығы мен ағыса қарсы жүзгендегі жылдамдығының қосындысы 45 км сағат дейді. Катердің ағыспен 4 сағат жүзген жолы, ағыса қарсы 5 сағат жүзген жолына тең. Катердің ағыспен жүзгендегі жылдамдығын табыңыз дейді. Ал қазір шығарайық. Так, сонымен қараймыз. Бізде теңдеу қалай құрылады бұған. Өте қарапайым нәрсе, ең бастысы кішкене сұрақты түсінсек болды, ешқандай қиындығы жоқ. Қараңдар. Катердің ағыспен жүзгендегі жылдамдығы ағысқа қарсы жүзген жылдамдығының қосындысы 45 еді. То есть қалай? Бізде ол ағыспен жүрген кездегі ағыспен жүрген кездегі жылдамдығы дегеніміз сол қайықтың ағыспен өзен ағыс қосады екен жылдамдықтар, иә? Осы екі жылдамдық ағыспен жүргендегі жылдамдық. Екеуін қосамыз, ағысқа қарсы жылдамдық дегеніміз сол жаңа қайықтың, катердің ағысқа қарсы жүргендегі міне жылдамдығы бізде мынау жақша, ал мынау бізде ағыспен жүргендегі жақша. Екеуінің қосындысы дейді осы 45-ке тең дейді. Сонда жақшаны ашатын болсақ, қараңдар, түкте қиындық жоқ. Мынау өзен ағыстары минус пен плюс жойылып кетеді. Сонда екі қайықтың жылдамдығы болып кетеді мына жер. Қосылған кезде екі Вқ болады. Тең 45-ке. Сонда Вқ-мыз қайық катердің жылдамдығы 45-ті 2-ге бөлсек 22,5 км сағат. Енді қараңдар. Бізге сұрақ қойды мынандай. Дальше оқи кенді не дейді? Біз қазір қайықтың өзінің жылдамдығын таптық. Өзінің жылдамдығы таза. Катердің ағыспен 4 сағат жүзгендегі жолы ағысқа қарсы 5 сағат жүзген жолына теңейді. Бұны қалай түсінеміз? То есть катердің ағыспен жүзгендегі жолы деген сөз, қарандар, ағыспен жүрген 4 сағат жолы, то есть ағыспен қалай жүрді бізге? Катерге өзен ағысын жылдамдығы қосылады. Сол кездегі жолымыз бізде 4 сағат не осылай тең болды. S деген жол, сол S-ті 4-ке бөлсек осындай туны, ой, туны деп мұт теңдеу шығады. Сол ағыса қарсы несіне теңдейді? Өзек. Тура сол S. Мысалы, нәрде біз S1, S2 деп алмаймыз. Жолдары өз ара теңдейді, бірақ нәрде 5 деген сан тұрса егерде дейді. Түсінікті ғой енді, түкте қиындығы жоқ. Ағыспен жүзгендегі 4 сағаттағы жолы ағыса қарсы 5 сағаттағы жолына теңдегеніміз екеуі де S-S-тан болады. Енді бұл бізге нені сұрап атыр? Катердің несін сұрап атыр? Так, нені сұрап атыр бізден? Катердің ағыспен жүзгендегі жылдамдығын табыңыз дейді. Бізге енді ағыспен жүзгендегі жылдамдығын табасы керек, түкте қиындығы жоға. Ол үшін бізге өзен ағыстың жылдамдығын тапсақ, екеуін қоссаламыз, бұл сумен есеп бітетін болады. Енді өзен ағыстың жылдамдығын қалай тез тапсақ болады екен бізде қазір, данный момент. Так, ол үшін давайте былай істейміз. Қайықтың жылдамдығы бізде 22,5 екен таптық жаңа ғана. Орындарына қайықты өлшейін да 22,5 жазып қояйын. Так, енді давайте біз екі теңдеуді қосайық өзара. 22,5-ке 22,5-ті қосса қайтадан 45 шығады. Мынау өзен ағыстары біреу плюс біреу минус қосылған кезде екеуі жоқ болып кетеді, иә? S бөлінген 4-ке қосамыз S бөлінген 5-ті. Ортақ бөлімнің аяқта астында бізде 20 болады. 20-ны 4-ке бөлсек 5, 5-ке бөлсек 4 болады, иә? Сонда қараңдар, 45,
тең болады. Мына үстінде 5s, мынақта 4s қосылып 9s болады үстінде. Астында ортақ бөлім 20 тұрады. Сонда s тең 45 көбейтілген 20, мына 20 көбейтіліп барады. Ал қасындағы тұрған 9 бөлініп барады. 45-ті 9-ға бөлсек 5, 5-ті 20-ға көбейтсек s тең 100 километр, то есть километр, иә. Біздің жолымыздың ұзындығын таптық 100 километр екен. Болды. Енді оқушылар осы 100 километр таптық. Енді бізге нені табу керек екен? Өзен ағысының жылдамдығын давайте мына жерге қойып табасақ. Бірінші жүйені көріп тұрмыз ғой. Сосын кейбір оқушылардан сұрақ келеді. Ағайын, неге бірінші жүйеге қойсақ, екінші жүйеге қойсақ та ештеңе өзгермейді оқушылар? То есть сондай сұрақтар болады, өзгере ма деген сияқты. Қарандар, мынау S бізде 100 километр екен таптық қой. Енді осы S-ті алып кеп, мынау бірінші тұрған жүйедегі S-ке қойсақ болады, немесе екінші тұрған жүйедегі S-ке қойсақ болады. Разница жоқ, қайсына қойсаңыздар да сіздердің мынау өзен ағысының жылдамдығы бірдей жауаппен шығатын болады. Мен қазір үстіне қойдым деп тұр, өте ыңғайлы болып тұр үсті, сондықтан үстіне қоя салайын, иә, бірден. Сонда қанша болады екен? Қарандар, үстіңгі жүйені жазам қазір мынаяққа. Мына жерде өлшей салайын пока что. Астанада қойсақ бір жауап по-любому шығады. Одан тұрған ештеңе жоқ. Ол өйткені кәдімгі жүйе өзара теңескен. Сонда 22,5 плюс өзен ағысының жылдамдығын табу керек бізге енді. S дегеніміз 100 бөлінген 4. 100-ді 4-ке бөлсек, әрине қанша болады? 100-ді 4-ке бөлсек 25, иә? 25. Так, сонда өзен ағысының жылдамдығын табатын болсақ, 25-тен 22,5 азайтылса, қанша шығады? Өзен ағысының жылдамдығы. Так, бізде 3,5 па? Ой, 2,5 дегенде. 2,5, иә? Дұрыс қой. Что-то бас істемей қалса осы деген нәрсе. 22,5 азайтсақ, иә, 2,5 дұрыс екен. Болды, біз өзен ағысының жылдамдығын таптық, 2,5 екен. Енді болды есеп, сонымен бізге айтып отыр катердің ағыспен жүзгендегі жылдамдығын табыңыз деген. Ал ағыспен жүзгендегі жылдамдығы, катердің өзінің жылдамдығы 22,5 болса, оған ағыстың жылдамдығы 2,5 екен таптық өзен ағысының. Сонда екеуін қоссақ, бізде қайтадан 25 километр сағат деген жауап шығады екен. Міне осымен сіздерге өзен ағысы жалпы түсінікті болды деп ойлаймын. Ешқандай қиындығы жоқ оқушылар. Ең бастысы сұрақты дұрыс түсініп, теңдеуді дұрыс құрсаңыздар, бәрі өте оңай. Сондықтан да видео көргендеріңізге рахмет. Лайк, комментарий жазып, бұйырса алдағы уақытта нұсқалар талайтын боламыз. Және де курстарымызға міндетті түрде жазылып, көптеген тақырыптарды оңай тілмен үйреніп, ОБТ-ны сәтті тапсырып шығыңыздар деп сіздерге тілеймін. Сонымен көріскенше, бәріңізге сау болыңыздар.